Бәріне сәлем достар, сендермен Qaz Master. Өздерің білесіздер, қазіргі таңда трендті жарып жүрген ойын ол Among Us. Бүгінгі видеода сол ойындағы персонаждың оригами фигуркасын жасайтын боламыз. Егер сен Among Us ойнайтын болсаң, лайк басып кет, ал егер ойнамайтын болсаң, комментарий жаз. Көрейік кімнің көп екенін. Ал біз бастаймыз. Surprise!
Достар, бүгінгі видеода біз осындай кереметтай бір фигурға жасаған болатынбыз. Міндетті түрде еңбегін бағалап, өздерінің тегін лайктарыңды басып кетіңдер, және де арнаға да тіркеліп кетіңдер. Мен Qaz Master, сау болыңдар.